бүгінгі ағымдар ислам дінінің негізіне әсер ете алды ма? Мен айтар едім, теолог ретінде исламда секта жоқ. Секта деген сөз бір діни танымды бұзып, жарып, ішіндегі анау канондар бар ғой негізінде, мысалға соның барлығын біреуін жоққа шығарып, өзінше басқа бір ағымға айналған исламда ешқандай бір ағым жоқ. Яғни христиандық сектолармен салыстырып есептеген кезімізде. Сондықтан біз айтамыз, исламда секта жоқ деп айтамыз. Айтып отырмын, секта болмағандықтан, немесе исламның діни танымының негізіне жасалған шабуылдар болды бағана, Исраилияны айтпас, бірақ секта болған емес. Вахабизм болсын, сәләфизм болсын, Хизб-ут-Тахрир болсын, бұлардың бәрін мен секта деп айта алмаймын. Секта деген анықтама ол басқа анықтама. Басқа анықтама деген сөз, мысалға, діни таным, иә, исламның діни танымы деген сөз, мысалы, аманту-дан бастайық, иә. Аманту биллахи ва малайкатихи ва кутуби ва русулихи деген шаблонның өзі, мысалға, сол шаблон ешкім бұза алмайды. Бұзған да емес. Не Хизб-ут-Тахрир, не Таблиғ жамағатың, не сәләфи, не ағым, не басқа барлығы. Бәрі мойындайды деген сөз. Бұл діни сенімнің негіздері бірдей барлығында. Ал діни таным бөлек оларда. Ну, сол үшін масхабтар, шиямеден мысалға сүнни деп жатамыз. Бұлардың басты мәселесі имамат, жаңа бағана кейін келеріміз оған, мына исламда билік мәселесі. Сонда екеуінің айырмашылықтары бар, қарасаңыз. Әрине басқа мынау әхли, мынау пайғамбардың жаңағы әулеті мәселесінде де оның басқа концепциялары бар. Бірақ ол секталық неге жатпайды, түсіндіңіз бе? Анықтамаларға жатпайды. Сондықтан мұсылмандардың барлығы бір деп, бір жамағат деп біз осылай үйретуіміз керек. Діннің ішіндегі бір жаңағы басқа дін өкілдері ретінде емес. Ал бірақ жаңа сіз айтып отқан сәләфилік немесе вахабилік сектылықтан да секта болмаған, бірақ одан да қауіпті деп айтатын себебім, бұл ұлт мәселесі тұрғысынан айтамыз. Бағана айттық қой бірінші сұрағыңызда. Сіз айтасыз, мынау қазақтың мәдениеті исламмен сәйкес па, қаншалықты дәрежеде талаптарын өсіп жатыр деген кезде біздің мәселеміз мынау. Мәдениеттің бағана 18 қабаты бар деген кезімде соның ең соңғы қабаты діни санамен анықталады. Осы діни сана менің ұлттық ерекшелігімді көрсетеді, болмысымды көрсетеді. Осыған қауіп төндіретін ең басты ағым танымдық, діни таным ол. Діни таным ол сәләфилік деп өздерін танытқан вахабистік ағымдар. Бұлардың діни танымы менің діни танымыммен үндеспейді. Менің діни танымымның негізінде Имам Ағзам Абу Ханифаның, Матуридидің ақидасының, Ясауидің хал әлемінің тұтастығынан тұратын, содан кейін ондаған ғасырлар бойы діни тәжірибеменен, иә, қайталанған діни тәжірибе деген. Соны нақтыланған діни сенімдік ерекшеліктерімен бүкіл ислам өркениетімен ортақтасқан бір тұғыр бұл үлкен. Түркі ислам өркениеті деп айтамыз. Бұл кеңістік түркі ислам өркениетінің бесігі. Біз оны жоқ, біз солай қабылдатуымыз керек әлемге. Діни танымменен діни сенімнің, діни танымның үшеуінің арасын ажыратып көрсеткен кезде өз жай белгілі бола бастайды барлығы, иншалла.